Консультация дегеніміз не? Яғни ол не үшін қажет, және де оған жазылу үшін не істеу керек деген сұрақтарға бүгін бұл видеода мен сіздерге жауап беруге тырысамын. Егер де қызық болса, онда әрі қарай көреміз. Блин, так непривычно. Я же давно уже месяц не снимала. Как будто я не знаю. Баршаңызға сәлем, сіздермен заңгер Айгерім Ермекбай. Менің каналыма қош келдіңіздер. Сонымен менің консультация беруім әрине ақылы. Ол онлайн түрде жүреді. Соңғы кезде елімізде орын алған карантинге байланысты емес, жалпы онлайн түрде жұмыс істеген маған да, менің клиенттеріме де өте ыңғайлы. Себебі мен Алматы қаласында тұратындықтан, маған көбінесе Қазақстанның түкпір-түкпірінен хабарласқандықтан, осы онлайн формат өте қолайлы болып табылады. Біріншіден, менің WhatsApp нөміріме былай деп жазасыздар. Сәлеметсіз бе? Менің есімім Айдана. Мен Ақтау қаласында тұрамын. Менің сұрағым, менің Народный банктен несием болған. Қазір соттың шешімі бар. Бірақ мені ол сотқа ешкім шақырған жоқ. Жеке сот орындаушысы хабарласқаннан кейін сол жағдайды білдім. Ары қарай не істеуме болады деп жазасыздар. Болды, сосын менің жауабымды күтесіздер. Менің қолым босағанда сізге міндетті түрде жауап беремін. Сосын өтініш сіздерден. Маған сәлеметсіз бе деп жазып алып, 2 сағат оны күтіп отырудың қажеті жоқ. Сондай-ақ артық хал жағдайымды сұрап, маған ізгі тілектеріңізді білдірудің қажеті жоқ. Оның барлығын YouTube каналымда комментарийде жазып кетсеңіздер болады. Себебі маған күніне 50-60 адамдай хабарлама жазады. Олардың ішінде сізбен сәлемдесіп, хал жағдайды сұрасып отыратын өкінішке орай менің артық уақытым жоқ. Екіншіден, консультацияға жазылмас бұрын сіз маған несиеге қатысты құжаттарды жібересіз. Ол несие шарты, коллекторден, жеке сот орындаушысынан жіберілген уведомление болуы мүмкін. Сондай-ақ соттың шешімі, нотариустың шығарған исполнительінің надписі. Яғни қолыңызда қандай жазбаша түрде ақпарат бар, соның барлығын жібересіздер. Ондай құжаттар болмаса, өкінішке орай мен сізге ешқандай да көмектесе алмаймын. Себебі 90% жағдайда көбінесе ауызша айтылған ақпарат сіз жіберген жазбаша құжаттармен сәйкес келмей жатады. Сондықтан да сіз болып жатқан жағдайды мүлдем түсінбеуіңіз мүмкін. Сол үшін де мен сізге толыққанды консультация беруім үшін несиенің құжаттары өте маңызды болып табылады. Сол үшін құжаттарды түгендеп, одан кейін маған хабарласқан жөн. Несие шартыңыз жоқ болса, банкке немесе онлайн займға хабарласып, екінші экземплярын міндетті түрде алсаңыз болады. Одан кейін мен сізге консультацияға аламын ба, жоқ па, соны жазып жіберемін. Себебі мен өкінішке орай барлық заңды, барлық жағдайды біле бермеймін. Сондықтан да барлық сұрақтар бойынша сіздерге көмектесе аламын деп айта алмаймын. Үшіншіден, жалпы заң жағынан, әсіресе несиеге қатысты болып жатқан жағдайларға өтініш сіздерден немқұрайлылық танытпаңыздар. Мысалы, сіздер очередьте тұрғанда жанталасып, тез-тез асығып өтіп кетудің амалын іздейсіздер ғой. Тура бұл жерде де сондай. Коллекторден, банктен, немесе жеке сот орындаушыдан қалай уведомление келеді, тезірек қимылдау керек. Себебі сіздің заңды білмегеніңіз өкінішке орай сізді жауапкершіліктерден босатпайды. Бұлайша орысша айтқан кезде незнание закона не освобождает от ответственности. Сондықтан да өздеріңіздің құқықтарыңызды уақытында, яғни вовремя қорғай алу маңызды. Себебі жаңағы мерзімі өтіп кетеді, немесе заң өзгеріп кетіп, кеш қалуыңыз мүмкін. Часыйдан кез келген үйге келген, немесе телефонға келген хабарламаны түсінбейтін болсаңыз, онда уақытты өткізбей тезірек консультацияға жазылған дұрыс. Сосын консультацияда өзіңіздің құқықтарыңыз бен міндеттеріңіз қандай? Ары қарай не істеу қажет? Қайда бару керек? Деген сұрақтарыңызға толыққанды заңды
жауап аласыз. Төртіншіден, консультацияның ақысы төленгеннен кейін мен сізді консультацияға 3 күннен кейін ғана маған да сізге де қолайлы уақытқа жаза аламын. Одан кейін сізге сол күні WhatsApp пен видеозвонокпен звондаймын, сізге 30-40 минут уақытымды бөлемін. Тағы да қосымша сұрақтарыңыз болса, сол консультацияда қойсаңыз болады. Бесіншіден, неге консультация ақылы деген сұраққа жауап берейін. Мен заңгер болғандықтан, бұл менің жұмысым, яғни негізгі болмаса да табыс көзі болып табылады. Сонымен қатар сіз жіберген 10-20 беттен тұратын несие шартымен толықтай танысып шығу, ол жайлы, ол несиеде көрсетілген сіздің құқықтарыңызды, міндеттеріңізді толықтай білу, ол әрине менің алтын уақытымды алады. Ал қазіргі нарық жағдайында әрине время деньги деген қағида бар. Осымен достар, бүгін сіздермен консультация жайлы біраз ақпаратпен бөлістім. Пайдалы болды деп ойлаймын. Егер де сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде төменде комментарийде жазып кетіңіздер. Видеоны басқалармен бөлісуді ұмытпаңыздар. Ал ұнаған болса, онда видеоға лайк басыңыздар. Каналға міндетті түрде жазылыңыздар. Назар аударып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет. Сау саламат болыңыздар. Амандықта жолығайық.